Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасына спортшылар да қолдау білдірді. Қызылордада өтіп жатқан республикалық турнирде 10 салмақ дәрежесі бойынша 160-тан астам боксшы 6 күн бойы күш сынаспақ. Қазақстан бокс федерациясының үлестіруші қызметін атқарып жүрген Бақыт Сәрсекбаев жарысқа қатысушыларға сәттілік тіледі. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері, Барыс орденінің иегері Бақыт Сәрсекбаев қазір халық арасында кеңінен қолдау тапқан Қазақстан халқы ассамблеясының ұсынысына да қатысты өзінің пікірін білдірді. Вы знаете, очень много наших спортсменов выступает. Біздің спортшылар бүгінгі күні әлемдік аренада ел есімін әйгілеп жүр. Олимпиада ойындары, әлем біріншіліктері мен Азия чемпионаттарынан қоржынымыз бос қайтқан емес. Осындай жеңісті жолымызды жалғастыру үшін ең бастысы еліміздің бірлігі мен тұрақты дамуы маңызды. Сондықтан біз президент сайлауын қолдаймыз.